Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіздер ме? Балалар, бүгінгі көңіл күйлерің қалай? Жарайсыңдар. Менің де көңіл күйлерім тамаша. Балалар, бүгінгі біздің ұйымдастырылған іс-әрекетіміз өте қызықты, өте тамаша болады. Балалар, бүгін біз ұйымдастырған іс-әрекетті бастамас бұрын амандасып алайық. Сәлем, сәлем, соғыттым, ақыл дүрсін сен бүгін, бізбен бірге ойнайсың, тауын жолын бастайсың. Жарайсыңдар, балалар. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгін біз ұйымдастырылған іс-әрекетімізде неше түрлі тапсырмаларды орындаймыз. Бүгін біз деген тапсырмаларды орындаймыз, сұрақтарға жауап береміз, салыстырамыз, және де басқа да қызықты ойындар ойнаймыз. Балалар, енді біз әрі қарай тапсырмаларды жалғастырамыз. Балалар, бері қараңдаршы, менің қолымда, менің қолымда түрлі түсті пішіндер, түрлі түсті пішіндер бар екен. Мынау қандай пішін, балалар? Дөңгелек. Мынау қандай түсі қандай да? Сары. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Ал мынау қандай пішін? Мынау қандай пішін? Шашы. Шашы. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Балалар, ендеше осы түрлі түсті пішіндерді біздер роботтың бейнесін құрастырайық. Қанекей, балалар, кім шығады ол роботтың бейнесін құрастыруға? Дәуітхан мен Омар егер шығады. Абу. Бірінші, Дәуітханның құрастырған дұрысынан роботтың басы болады. Мынау қандай пішін? Үшбұрышты қайда қоямыз? Жоғары қоямыз. Енді аяғы бар, сосын қолы барды. Аяғын, қолын қарастырамыз. Екі пішінді бірде оқытуға қалыр. Сары мен сарыны, жасыл мен жасылы. Балалар, мына пішін роботқа ұқсады ма? Абу мен Дәуітхан дұрыс құрастырды ма, балалар? Дұрыс құрастырды. Жарайсыздар, балалар. Балалар, бізде жаңа Омар мен Дәуітхан құрастырды ғой роботтың пішінінде. Енді келесі тағы да бір екі бала құрастыра қойсын. Кім шығады? Малика. Малика, Бекнар шыға қойсыңдар. Малика мен Бекнар екеуі роботтың пішінін құрастыра қойыңдар. Бекнар, көмектесеміз, Малика. Бірге құрастырамыз. Мына қандай пішіндер, балалар? Мына қандай пішін? Пішті. Ал мынау несі, балалар? Роботтың қолы. Ал мынау аяғы. Мынау денесі. Басы. Жарайсыңдар, балалар. Неге бізде Малика мен Бекнар дұрыс құрастырды. Тамаша. Балалар, алдарына қараңыз, суреттер тұрды, солай ма? Әдемі суреттер бар екен. Енді осы суреттердің қарсында таяқшалардың суреттері бейнеленген. Яғни осы таяқшалармен мына суреттерді бейнелейміз. Ал Бекнардың қасына қарашы, қандай сурет? Мына ненің суреті? Күректі. Күректі осы қасында таяқшалармен бейнелейміз. Айханым сенде ненің суреті? Үй, кімде? Дәуітхан, ненің суреті мынау? Саңырауқұлақ, да? Саңырауқұлақ. Ал мынау ненің суреті? Шырша, да? Шырша. Малика, сенде ненің суреті? Бейнеленген? Жұлдыз, сары жұлдыз. Ал сенде? Теледидар, да? Теледидардың суреті бейнеленген. Балалар, алдымызда неке таяқшалар тұрды. Осы таяқшаларымен суреттерді бейнелеп шығамыз. Жақсы ма? Бастырамыз. Айналасына құрастырып, әдемілеп құрастырып шығамыз. Дұрыс, Бекнар мен жарайсыңдар. Әр түрлі түсті бола берсін, балалар.
түрлі түсті таяқшалармен құрастырады. Келесі балдар. Олар құрастырып жатсың ба? Осылай үстіне таяқшалармен жүргізіп шығамыз. Тамаша. Жарайсыздар балалар, болып қалыпсыңдар. Балалар барлықтарын аяқтарыңдар ма суретті? Саян, сен ненің суретін құрастырдың? Таяқшада ненің суретін жүргіздің сен? Күрек, солай ма? Күрек. Ал Абу, ненің суреті? Ненің суретін құрастырдың сен? Теледидар. Теледидар, тамаша. Айханым сенші, сен ненің суретін құрастырдың? Көк түсті да, біріңғай көк түсті. Ненің суреті ма? Үй. Даурхан? Саңырауқұлақ. Саңырауқұлақ. Малика? Жұлдыз. Ал Омар сен? Ненің суреті ма? Маша. Шыршады. Шыршады. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Өте жақсы құрастырған екенсіңдер. Балалар, енді әрі қарай ойынымызды жалғастырамыз. Кеттік кәнеке балалар, келесі ойынды, келесі тапсырма орындаймыз. Келе балалар, мен жасатыңдар. Балалар, мына суреттен, мына жерден қандай түстерді көріп тұрсыздар? Түрлі түсті? Қандай түстер бар екен? Көк, жасыл, сары, қызылды. Балалар, енді осы түрлі түсті асықтарды біздер келесі суреттің бетіне орналастыруымыз керек. Балалар, келесі беттен асықтардың суреттерін көріп тұрсыздар ма? Осы суреттің үстіне сәйкес келетін түсті асықты орналастырамыз. Балалар, бірінші Даурхан ала ғой, өзіңе ұнаған бір түсті ала ғой. Қандай түс мынау? Даурхан? Сары. Дұрыс, сарыны сары асық. Келесі Саян бір асықты ала ғой, өзіңе ұнаған. Жасыл. Омар бір түсті асықты ала ғой. Қандай түсті? Жасылды. Жасылды қайда қоямыз? Жасыл, жарайсың. Бекнар. Бекнар бір асықты ала ғой, бір түсті асықты. Қандай түсті асық мұ? Сарыды. Сарыны қайда қоямыз? Сарыға. Келесі Абу. Қандай түсті асық алдың сен Абу? Көк. Көкті көкке қоямыз. Жақсы. Саян. Келесі. Жалғастырамыз әрі қарай. Саян сенде қандай түсті? Сары түсті. Сары түсті асық. Тамаша, сарыны сарыға қоямыз. Малика, ала ғой, бір түсті асық. Көк дұрыс, көкті қайда барамыз? Айханым сенде қандай түсті асық аласың? Жоқ, оны аржаңдан алсын. Қандай түсті? Қызыл түсті да, қызылға барамыз. Саян, бір түсті асық ала ғой. Қызылға барамыз. Бекнар ала ғой. Бекнар, Омар ала ғой. Қандай түсті қалды? Бекнар сенде? Қандай түсті? Сары. Омар, сенде? Көк. Дұрыс, көк барамыз. Сенде, Абу? Қызылды. Тамаша. Жарайсыңдар балалар. Бұл ойында біздер асықтарды түстеріне сәйкестендіріп орналастырдық. Тамаша. Балалар, бұл ойында балалар бізде роботтар бейнеленген, түрлі түсте бейнеленген. Кім қай роботтың қасында тұр, сол роботқа сәйкес суреттерді жинаймыз. Жақсы ма? Сосын санаймыз. Малика, сенде қандай? Сенде мынадай түсті робот бар екен, да? Осы роботқа сәйкес келетін суретті жинайсың. Ал бұл сен мынадай суреттерді жинайсың, жақсы ма? Осындай роботтың түрін жинайсың. Енді балалар, осыған сәйкес келетін түсті роботтарды жинаймыз балалар. Балалар, роботтарға сәйкес келетін түсті роботтарды
жинаймыз. Сосын кім қанша жинады, соны санайсыңдар жақсыны балалар. Малика, сен тек біреуін ғана таптың ба? Не бар оған, Малика? Не тағы да бар? Нешеу болды? Тағы да бар ма? Қарайын тағы. Бесеу болды. Балдар роботтарды жинай бермек қазір сіз санаймыз. Дәуірхан, санай ғой сізге неше робот болды сізге? Санай ғой. Неше робот? Дәуірхан 5 робот жинаған. Айтқаным сізге неше робот? Қандай? Нешеу? Үшеу ма? Үшеу ма? Үшеу. А бұл сізге неше робот жинады? 4. Санай ғой. Санай ғой. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Санай ғой. 2. 4 робот па? Не бар ғой мен тағы 4-ене. Неге 5-еу? Алды. А бұда 6 робот. Малика, сізге неше робот? Санай ғой. Апай, айқаным менікім бауырбау міне 2. Мен мамам сабаққанда ауады сабаққа ауады. Апай, айқаным деген менікім бауырбау. Малика да 7 робот екен, да? Сабаққа ауады. Бекнар. Сәлеметсіңдер ме ақылды балалар? Менің атым Роба Білім. Қараңдаршы, бұл ең ғажайып пішіндер қаласы. Бұл қалада барлығы геометриялық пішіндерден жасалған. Сендер пішіндер әлемінің ақылды зерттеушілерсіңдер. Балалар, біз бүгін қайда саяхаттадық? Балалар, бүгін біздер қайда саяхаттадық? Қандай ойындарға саяхат жасадық балдар? Асықтармен ойнадық па? Дұрыс айтасыздар, иә? Асықтарды орналастырдық. Роботтар, тағы да. Сосын сиқырлы таяқшалармен орналастырдық, солай ма? Әрі қарай жалғастырамыз. Қандай пішіндер бар? Балдар, қандай пішіндермен таныстыңдар бүгін? Қандай пішіндерді құрастырдыңдар? Мана роботтың суретін құрастырдыңдар ғой балалар, саян. Сол кезде қандай пішіндерден құрастырдыңдар? Роботты? Қандай пішіндер? Қандай пішіндер? Қандай пішіндер бар? Шаршы, дөңгелек, сосын қолы аяғы қандай пішіндерден құрастырдық? Тік төртбұрыштан, солай ма? Омар, Абу, дұрысында тік төртбұрыш, үшбұрыш, дөңгелек, шаршы деген пішіндермен таныстық, солай ма? Жарайсыңдар. Сізге қай тапсырманы орындау ұнады? Балдар, осы ойындардың ішінде сіздерге қай тапсырма қызықты болды ең ішінде? Қай тапсырма ұнады? Роботтар ұнады ма? Дәуірханға роботтар ұнаған екен. Келесі Саян, саған қандай тапсырма ұнады? Түрлі түсті ашықтан. Түрлі түсті асықтар ұнаған екен, да, Саянға? Жарайсыңдар. Сәлеметсіңдер ме ақылды? Жақсы балалар, осымен біздің ұйымдастырылған іс-әрекетіміз аяқталды. Бүгін сендер өте қызықты тапсырмаларды орындадыңдар. Бүгінгі іс-әрекетке сіздер өте жақсы қатыстыңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар балалар.